Баршаңызға сәлем достар, бүгін біз осындай корж пісіреміз. Корждар өте дәмді және жұмсақ болып шығады. Коржға қажетті ингредиенттердің тізімі видеоның астында жазылды. 70 мл ыстық сүт. Оған 140 грамм қантты қосып ерітеміз. Сексен грамм сары май. Оған бір жұмыртқаны қосып араластырамыз. Енді жұмыртқаның бір сары уызын қосамыз. Сосын тағы да бір келкі масса болғанша жақсылап араластырамыз. Үлкендеу ыдысымызға 300 грамм ұнды саламыз. Оған бір шай қасық қопсытқыш қосамыз. 1 грамм ванилин қосамыз. Сосын барлығын жақсылап араластырамыз. Май мен жұмыртқаның қосындысын қосамыз. Қант пен сүттің қосындысын қосамыз. Лопатканың көмегімен қамырды илейміз. Қамырды қалташаға саламыз. Сосын қолмен бір келкі етіп жайып, мұздатқышқа жарты сағатқа қоямыз. Қамырымызды қалтадан шығарып, дастарханға шамалы ұн сеуіп, қамырымызды шамамен 5 мм қалыңдықта жаямыз. Енді өзіміздің қалауымыз бойынша кесеміз. Корждарды пергамент төселген противеньге қойып, бетіне сары уыз жағамыз. Духовкада 180 градуста 10 минут пісіреміз. Мінеки достар, біздің корждарымыз пісті. Корждар өте дәмді және өте жұмсақ болып шықты. Қазір бөліп ортасын көрсетемін. Осындай корждарды міндетті түрде пісіріп көріңіздер. Балаларыңызға ұнайтынына мен сенімдімін. Келесі видео рецепті кездескенше сау болыңыздар.